саламатсыздар ма құрметті студенттер және тыңдаушылар сіздердің бүгінгі назарларыңызға ұсынып отырған дәрістік сабағымыз көлік техникасының сенімділігі пәнінен дәріс сабақтарын ұсынамыз сіздермен бүгінгі өтетін бірінші дәріс сабағымыздың тақырыбы көлік техникасының сапасын қамтамасыз ету және ол осы бағыттағы проблемалар мен техника саласындағы мағынасы және орны осы тақырыпты ашып сіздерге мазмұндап беру үшін осы дәрістік сабағымыздың тақырыбын екі бағыттағы сұрақтарға бөліп қарастырдық бірінші қарастыратын сұрақ мәліметтеріміз ол көлік техникасының сапасын қамтамасыз ету мәселелері екінші көлік техникасы саласындағы көлік құралдарының мағынасы және орны дәрісіміздің мақсаты көлік техникасының сапасын қамтамасыз ету мәселелерін қарастыру және мазмұндау болып табылады бірінші сұраққа мән қойып қарайтын болсақ көлік техникасы егер де біздің осы күнделікті қолданылып жүрген автокөлік жеңіл автокөліктерімізді мысал ретінде алып қарастыратын болсақ сіздерге түсінікті болу үшін егер де сол жеңіл автокөлігін бөлшегі ретінде бөліп қарастыратын болсақ үш жарым мыңнан төрт жарым мыңға дейін бірлікті бөлшектер шығады екен осы бірлікті бөлшектердің барлығын тұтас ретінде бір нысан ретінде қарастыратын болсақ сол автокөліктің ары қарай оны пайдалану барысындағы жұмыс сапасын қамтамасыз ету үшін осы бөлшектердің сапасы бізге қанағаттандырып көңілімізде осындай сенімділік мағынасын ұялату керек машиналар мен құрал жабдықтардың приборлардың сенімділігі және олардың көп жағдайларда пайдалану кезіндегі техниканы дамыту жетістіктерін осы көлік техникасының сенімділігі анықтап бізге береді сенімділік пен сапаны арттыруға байланысты сұрақтарды іс жүзінде ғылыми техникалық дамудың шын мәніндегі бастамашысы болатын машиналар мен сенімділіктің теориялық білімі бар инженер шешу қажет осы өздеріңіздің оқып біліп отырған көлік көлік техникасы мен технологиялары бағыттарындағы білім беру бағдарламаларына сәйкес осы көлік техникасының сенімділігін арттыру бойынша сол біздің күнделікті қолданып жүрген нысанның жұмыс жасауының барлық кезеңін қамтитын салалы ә, және олардың ә, сапалық біліктерін көрсететін бастапқы негізгі қасиеттерінің бірі болып табылады алғашқы дәуірден бастап өздеріңіз білесіздер адамның өзінің мынау іс қимылының ә, арқасында қазіргі заманға дейінгі біздің мынау ғарышқа жіберіп жатқан корабльдер мен роботтарымызға дейінгі яғни адамның қолымен жасалып шығарылған өз шамасын мүмкіндігінше сенімді етуге тырысып келді алайда тоқтаусыз және шексіз ұзақ мерзімді жұмыс істейтін машинаны жасау мүмкін емес себебі олар уақыттың еншісінде уақыттың өтуімен олардың өзіндік сапалық сапалық көрсеткіштері төмендей бастайды сапалық көрсеткіштерінің төмендеудің негізгі бір себептерінің бірі ол уақыт факторы және сол бөлшектерді көлік техникасының конструкциялық элементтерінің мен бөлшектерінің пайдалану орталарына да байланысты болады экономикалық есептеулер ә, осы біздің бастапқы ә, айтып өткен мәселелеріміз бойынша олар жасау тиімділігін көрсетеді себебі уақыт өтуімен бірге өндіріс технологиясы өзгеріп оны жүзеге асыратын машиналарды да ә, жаңартуға қажет етіп отырады машиналар мен олардың жасау жағдайларының әртүрлі болғанына қарамастан сенімділік көрсеткіштерінің қалыптасуы жалпы заңдылық бойынша жүріп бірыңғай логикалық жағдайларда бағанады. қазіргі уақытта уақытқа дейінгі мерзімде сенімділік туралы ойлауды негізгі ақпарат көзі болып табылатын тоқтаулардың статистикасы бұл тек машинаның мен технологиясына және пайдалану жағдайларынан ә, күтілетін сенімділік көрсеткіштерінің қаншалықты қамтамасыз етілетіні туралы көрініс беретін кері байланыс белгісі болып табылады сондықтан статистикалық мәліметтер емес тек берілген жұмыс жағдайларында машинаның технологиялық көрсеткіштерін қамтамасыз ету арнайы сынақтардан өткізу және машинаны пайдалану жағдайларын шектеу ғана сенімділікті басқару мен оның қажетті деңгейін қамтамасыз ету үшін негізі бола алады осы жоғарыда айтылған мәселелер бойынша сұрақтарды шешу және сенімділікті есептеудің инженерлік әдістерін жасау осы мәселенің келесі ерекшеліктерімен күрделенеді бірінші осы сенімділікті қамтамасыз ету бойынша қолданылатын барлық заңды заңдылықтарда уақыт факторы қатысады екінші бағыты ол машиналардың сипаттамаларының өзгеруін анықтайтын физикалық заңдылықтарды күрделі және әртүрлі бұйым параметрлерінің ә, жағдайы болып табылады келесі бір критериясы ол машинаны жасау кезінде және оны пайдалануға байланысты барлық сапасын ә, сатысы сенімділік көрсеткіштерінің қалыптасуына өз үлесін қосады бірінші сұрақ бойынша аяқтадың енді екінші сұраққа көшетін болсақ ол автокөлік құралдары мен техникалық бірліктерінің сенімділік мәселелері ол экономикалық мәселелермен тығыз байланысты болып табылады уақыттың өтуіне байланысты автокөлік техникалық құралдарымен және бірліктерін пайдалану кезінде олардың шаршауы қажуы деформациялық күйлерге ұшырауы орын алуы мүмкін өйткені ол автокөліктердің техникалық нормативті талаптарына сәйкес ұ, шамадан тыс пайдалану жағдайларында сонымен қатар табиғи қоршаған ортаның кері әсер факторларының әсерлерінің негізінде осындай келеңсіз жағдайлар орын алуы мүмкін қазіргі кезде көлікті техникада микропроцессорлық техника құралдарын қолдану олардың жұмыс параметрлерін жоғарылату жүктемені жылдам және тағы басқа сияқты критерияларың жұмыс істеу дәлдігінде олардың тиімділігіне өнімділік пайдалкоэффициенті қойылатын талаптарды жоғарылату техниканы бірыңғайжаңа басқару жүйесіне келтіру негізінде автоматтандыру дәрежесін жоғарылату ә, тәрізді даму бағыттары тән кез келген техниканың көлік құралдарының жылжымалы құралдарының сенімділіктерін арттыру уақыттың еншісінде болып табылады сонымен қатар сонымен қатар сенімділік уақыт өткен сайын байқалатын техниканың сапасын сипаттайтын және жұмыс циклінің барлық сатыларында болатын өзгерістерді бейнелейтін негізгі қасиеттерінің бірі болып табылады сенімділік туралы ғылым мен техникалық құралдар мен жүйелер сапасының көрсеткіштерінің өзгеру заңдылықтарын зерттейді және осы аталған бағыттың негізінде аз уақыт және құрал шығындарын жұмсайтын жұмыстың қажет мерзім мен тоқтаусыз жұмыс істеуін қамтамасыз ететін әдістерін қарастырады сенімділік туралы ғылым маңызды математикалық және жаратылыстану ғылымдарына олардың тиісті проблемаларын шешу үшін қолданылатын ә, тарауларында негізделеді көлік техникасының барлық кезеңдерінде жобалау жасау пайдалану барысында сенімділікті қамтамасыз ету проблемалары туралы ә, түсініктерді тереңнен білуіміз қажет техникалық жүйелердің сенімділігіне қойылатын талаптарды негіздеу және қамтамасыз ету арқылы тиісті есептерді шешу әдістерін білу білуіміз қажет жалпы осы ә, дәріс бойынша ә, бірінші екінші сұрақ қамтылды деп ойлаймын және осы бірінші екінші жоспар бойынша ә, түзілген сұрақтарды толық меңгеру үшін сіздерге бақылау сұрақтары қойылады бірінші бақылау сұрағы ол көлік техникасының сапасын қамтамасыз ету мәселелерін сипаттап беріңіз екінші бақылау сұрағы көлік техникасы саласындағы көлік құралдарының мағынасы және орны үшінші сұрағымыз сенімділік параметрларын атаңыз назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет бірінші дәріс сабағымыз осымен аяқталды